Мұхиттың арғы бетінде де еліміздің басты мерекесі аталып өтті. Республика күнін Америкадағы қазақ қауымдастығы арнайы концерт өткізіп, ерекше атап өтті. Қазақстандағы, ақштағы Қазақстан елшілігі ұйымдастырған мерекелік іс-шара жайлы меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы тарқатып айтады. Эстера далган дер сагынып калса керек, казактар мерекелик кешке Вашингтондон шалгай жаткан шаһарлардан да арнайы келди. Салтанаттуу шарада заңгар жазуучу Мухтар Мағауин сөз сөйлеп, халктын рухун бир көтөрүп тастады. Тәуелсиздикти казак сыяктан саган армандаган калып дүйнөдө кемде кем. Мен сол тәуелсиздикти биздин елибизге буйруда. Елибиз өткөндөгү бардык кыйындыктан арылып, алдагы заманда үлкөн нәтижеге жетеди басып. Қобышы Әсіл Нүркенова сазда өнімен жырақта жүрген қазақтардың елге сағынышын басқандай. Халық Марат Омаровтың әндерінде қоса орындап бір серпіліп қалды. Керемет отандастарымызды көріп, олар енді мына елге деген сағынышын, елге деген өзінің айтып отырмын, алысты шақырып жаңа өзінен өзі келіп атыр, ата-аналарын сағынғандар бар, елімізді сағынғандар. Қазақтар осында қазақша сөйлеп жүргеніне мен өте қуандым. Өйткені енді қай жерде жүрсеңде бәрі ағылшынша сөйлейді. Но мына жерде енді барлығы қазақ бір-бірін күлімдеп, бір-бірін жақсы қарсы алды. Қазіргі таңда ақша қазақтар саны 100 мыңға жуықтады. Яғни үлкен диаспораға айналып келеді. Оның бір бөлігі әрине Түркия, Моңғолия, Қытай және Ресейден келген қандастар. Қазақ тілі курстарының мәселесі, домбыра үйрену курстарының мәселесі бірден көтеріле бастады. Бұл, яғни, демек, диаспораның қатарында осындай қажеттіліктің барын көрсетіп отыр. Қазақтың шаңырағы, ең үлкен шаңырағы Америкадағы ол біздің елшілік деп білеміз. Әркімге біздің айтар сөзіміз әр қазақ жалғызым деп қараймыз әр қазаққа. Диаспораның ата жұртпен байланысын нығайту үшін елшілік отандастар қорымен бірлесіп те түрлі мәдени рухани шараларды ұйымдастырып отырмақ. Жалғас Сәдібекұлы, Вашингтон, ақш.